Саламатсыздар ма студенттер, бүгін біз сіздермен коммуналдық машиналар және автожолдарға қызмет көрсету пәні бойынша соңғы дәрісімізді оқимыз, өтеміз. Дәрістер көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасын ала оқытушысының PhD Жүнісбекова Жанар Жұмашқызы. Бүгінгі дәрісіміз жабындарды таңбалауға арналған машиналарға арналған дәрістің жоспары бойынша жабындарды таңбалауға арналған машиналар туралы қысқаша тарихи мағлұматқа тоқталамыз және жабындарды таңбалауға арналған машиналардың құрылымымен танысамыз. Бүгінгі дәрісіміздің мақсаты жабындарды таңбалауға арналған машиналар мен жабдықтардың құрылымымен танысу. Автокөліктендірудің алғашқы жылдарынан бастап жол көлік оқиғаларының ең көп таралған түрлері жаяу жүргіншілерге соқтығысу оқиғалары болды. Автомобильдердің жылдамдығы сағатына 70 км-ден аспаса да жол белгілері, яғни қажеттілігі айқын байқалған. Сондықтан жол жамылғысында сурет салу мүмкін болған кезде жолдарда құтқару желілері пайда болды. Яғни біріншісі қарсы қозғалыс жолақтарын бөлуге арналған сызықтар, қиылыстар және жаяу жүргіншілер өткелдерін белгілеуге арналған, яғни тоқтау сызықтары пайда болды. Өмірді құтқаратын жол белгісі өзінің пайда болуымен және дамуымен көбінесе қозғалыс қауіпсіздігі үшін күрескерлерге міндетті және олардың өзінің тарихы бар. 20-шы ғасырдың басында бір американдық қарсы көлік ағындарын бөлу үшін жолға орталық сызық салу идеясын, яғни патенттеу керек туралы шешім қабылдайды. Авторлықты иемденуде оған яғни рұқсат берілген жоқ. Өйткені жол белгілері идеясы әлем ретінде ескі және бірнеше рет жүзеге асырылған. Яғни бұл идея болған, сондықтан оған рұқсат берілмеген. Мысалы, Европа мен Американың ежелгі жолдарының құрылысы кезінде, яғни бұндай идеялар болған. Шынында да жолдардың ортасына жарық тас төселген сызықтар, яғни Греция мен Римнің ежелгі қалаларының көшелеріндегі қарама-қарсы қозғалыс жолақтарын бөлген. Әктас таспен қапталған орталық сызық 17-ші ғасырдың басында астектер салған жолдарда да сақталған. Яғни мына слайдта берілген суретте ежелгі Мехико аумағында осындай таңбалардың, яғни үлгілері әлі күнге дейін табуға болады, көруге болады. Сонымен қатар мұндай жол таңбаларын қолдану бойынша алғашқы ұсыныстардың бірі АқШ-тың Мичиган штатындағы Уэйн Каунти жол комиссиясының мүшесі Эдвард Хайнс айтып кеткен. Яғни 1911 жылы ол екі жақты қозғалтқыш үшін өте тар жолмен жүріп келе жатып, яғни қарсы бағытта жүрген көліктерден қорқады. Яғни оның алдында ол келе жатып, оның алдында сүтті тасымалдаушы тоқтайды және ол сол кезде осы Эдвард Хайнске осындай идея келеді. Яғни қараңғы асфальттағы ақ сүттің төгілуі Хайнстің үстінен машиналардың қарама-қарсы ағындарын бөлу үшін жол белгілерін қолдану керектігіне әкелген. 1917 жылы Орегонның басқа штатында, яғни қозғалыс офицері Питер Рексфорд қозғалысты қауіпсіз ету үшін бөлу сызығын ұсынған. Ол сары сызық туралы айтып өткен, жергілікті билік бұл идеяны қаржыландырудан бас тартады. Содан кейін, яғни ол Питер Рексфорд сол штаттың, яғни шерифінің қолдауына ие бола отырып, оны, яғни бұндай таңбалауды өз есебінен, яғни өз қаражатына жасаған.
Яғни 1917 жылы Калифорнияда Индио қаласында медбике Джон Маккерл өз көлігімен яғни науқасты алып келе жатуға асыққан. Жолда ол қарсы бағытта қозғалып келе жатқан жүк көлігінің астына түсе жаздайды. Яғни бұл бірақ жол көлігінен аман қалып, жол жиегіне шығып, яғни өз өзіне келе бастайды. Оқиға оны яғни қарсы қозғалысты бөліп, жолды белгілеу туралы яғни ойға итермелейді. Медбике жергілікті билікке жүгінеді, олар оны жақсы идея үшін мақтайды, алайда ешқандай әрекет етпейді. Содан кейін Джон медбике Джон баяумен яғни бояумен щеткаларды алып, яғни жолға төрт аяқтап тұрып, өз қолымен үйдің жанынан өтіп бара жатқан жолдың ортасында 2 миль ұзындықтағы, яғни 4 дюймдік, ол яғни 10 сантиметрлік ақ сызық салады. Бұл яғни жігерлі медбикені бұған яғни тоқтамайды бұл медбике. Яғни Джон барлық инстанцияларға хат жазады, әртүрлі қоғамдық клубтарда өзінің идеясын айтып, яғни осы идеяны айтып, яғни қатысып жүреді әртүрлі қоғамдық іс-шараларға. Яғни мына суретте, яғни осы Индио қаласындағы медбике Джон Маккерлдің яғни таңба салып жатқан яғни суреті бейнеленген. Яғни ақыр соңында оның даусы естіліп, 1924 жылы жергілікті жан шығарушы жиналыс жол комиссиясына жол белгілерін қою туралы бұйрық береді. ақш-тан кейін Еуропалық жолдарда жол белгілері яғни қолданыла бастайды. Яғни кеңес одағында ол 1933 жылы пайда болды. Көп ұзамай Мәскеудің төселген көпірлері асфальтпен жабылғаннан кейін яғни осындай таңбалар пайда болды. Яғни Сочи, ол яғни ол Сочи Масайса жолындағы алғашқы бөлік сызығы 1935 жылы салынған. Кейін бұл тас жолды яғни Сталин проспектісі деп аталған. Әртүрлі газеттерде осы тас жолы туралы мәліметтер көптеп шыға бастаған. Одан басқа жаяу жүргіншілер өткелі идеясы да ғасырлар бойы қалыптасқан. Ежелгі Рим жолдарының жаяу жүргіншілер өткелдері бүгінге дейін жақсы сақталған. Тік ұшқышты тас таңқаларлық заманауи яғни зебра сияқты болып келген мына суретте берілген, яғни тастарды жаяу өткіншілер өткелдері ретінде яғни бейнеленуін көруге болады. Олардың басты мақсаты жаяу жүргіншінің аяқтарын ластамай, яғни жүре алуы болып табылған. Яғни ежелгі Греция мен ежелгі Римде жолдар қала қалдықтарына арналған ағын ретінде қызмет еткен, яғни көп жағдайда таза болмаған, сондықтан өз аяқ киімдерін ластамау үшін осындай тастарды адамдардың өтуі үшін яғни қолданған. Мың тоғыз жүз қырық сегізінші жылы Ұлыбританияда жаяу жүргіншілер өткелінің ең тиімді белгілерін анықтау бойынша яғни эксперимент жасалған. Мыңға жуық нұсқалар талданған. Нәтижесінде олар кең қара және ақ жолақтардың сериясы адам көзінде ең үлкен резонанс тудырады деген қорытындыға келген. Зертханаға парламент мүшесі кейінірек яғни премьер-министр Каллаган келді. Олар белгілеудің бұл нұсқасы зебраға ұқсас екенін атап өтіп, оған жаяу жүргіншілер өткелін зебра кроссингінің атауын берді. 1951 жылы 31 қазанда қара ақ белгі ағылшын Слау қаласындағы жаяу жүргіншілер өткеліне, яғни бұл көп ұзамай жаяу жүргіншілерге соқтығысу санының айтарлықтай төмендеуіне әкелген. Германияда олар жаңа таңбаны жоғары бағалады, олар оның туған күнін атап өтті.
бірақ Дебра британдық жол қауіпсіздігі тәжірибелеріндегі жалғыз жануар емес еді, өйткені ғасырдың 50-ші жылдарында зебраны пандамен ауыстыру туралы, яғни байыпты пікірталастары болды. Яғни The Panda Crossing жарық өткізу жүйесімен бекітілген қара ақ үшбұрыш түріндегі таңбасын ұсынған. Мына слайдта қазіргі заманауи әртүрлі таңбалау түрлері берілген. Мына слайдқа қарасаңыз, яғни 3D түріндегі Ташкент, Өзбекстан мемлекетіндегі Ташкент қаласындағы студенттердің ұсынған жобасы болып табылады. Сонымен қатар басқа да елдердегі әртүрлі дизайндағы, яғни таңбалау түрлері берілген, көрсетілген. Таңбалау машиналары жол және әуежай жабындарын белгілеу, сызықтарын салуға, ұшу қону жолақтарын, рульдер жолдарын, тұрақ орындары мен перрондарды белгілеуге, сондай ақ жағдай элементтерін бояуға арналған болып келеді. Таңбалауды механикаландыру құралдары мынадай белгілер бойынша жіктеледі. Яғни функционалдық мақсаты бойынша, мобильділігі бойынша, қолданылатын материалға белгіні жағу тәсілі бойынша жіктеледі. Таңбалау жүйелері механикаландырылған жағудың және лак бояумен және термопластикалық материалдармен жағудың 4 жолы бар. Ол компрессорсыз бояу. Ол компрессорсыз жағу, яғни гравитациялық, пневматикалық және кинетикалық таңбалау материалдарын жағу түрлері. Компрессорсыз әдіс, яғни резервуардан бояу ағына қысыммен бояу шашыратқышқа кеп түседі және бояу бүріккішінің саптамасына түседі. Оның шығуы тесігінен, яғни оның шығу тесігінен бір фазалы ағынмен аяқталады. Бояу жүйесіндегі қысым сығылған ауамен немесе соғымен жасалады. Екінші әдіс – гравитациялық әдіс. Таңбалау сызығын орындайтын материал сұйық күйге дейін қызады және ол өз-өзін жабуға түседі. Сызықтардың контурларының қалыптасуы материалдың жоғарғы консистенциясымен шығу тесігінің пішініне байланысты. Гравитациялық әдіс термопластикалық материалдармен таңбалауда қолданылады. Бояу материалдарын шашыратудың пневматикалық әдісі, яғни бұл әмбебап түрі болып табылады. Компрессор ауаны атмосферадан сорып алады және оны 3 тармаққа бөлуге болатын коммуникацияларға, яғни қысым жасайды. Біреуі бойынша сығылған ауа бояу резервуарына, екіншісі еріткішке арналған резервуарға, үшіншісі бояу бүріккішке кетеді. Сығылған ауаны жеткізумен қатар бояу бүріккішке лак бояу немесе термопластикалық материал қысымен келеді. Бояу бүріккішінің саптамасында материал ағыны бағытталған ауа ағынымен ұсақталады және саптамадағы саңылау арқылы екі фазалы істерленген қоспасы аяқталады. Одан кейін үшінші әдіс, яғни түрлі түсті және термопластикалық қосылыстарды шашыратудың әдісі, ол кинетикалық әдіс. Бұл материал сорғы қондырғысы жүйесінде құрылған 3-12 аралығындағы мегапаскал қысыммен бояу бүріккішіне кептеледі. Бояу ағыны атмосфераға кішкене қиманың тесігі арқылы өтіп, қысым кезінде материалдың ағыны ұсақ бөлшектерге ұсақталып, яғни алау пайда болады. Жолдың және аэродромдардың жору бөлігіне таңбалау жүйелерін қолданудың қарастырылған әдістерінің ішінде лак бояу материалының сенімділігі, жарамдылығы,
және төмен шығына арқасына кинетикалық және пневматикалық әдістер кеңінен қолданады. Яғни мына слайдта таңбалау материалын жағудың негізгі тәсілдерін сипаттамасы берілген. Яғни компрессорсыз қысымсыз немесе әдістің яғни артықшылығы оның жабдығының қарапайымдылығы болып табылады. Бұл әдістің кемшілігі яғни шектеулі қолдану аймағы яғни өнімділігі кіші өте аз болып келеді. Гравитациялық әдістің артықшылығы яғни ол бұл жағдайда да жабдықтың қарапайымдылығы кемшілігіне шағын өнімділік, яғни үлкен материал шығыны, анық емес орындалатын сызықтардың яғни контурлары бұл әдістің кемшілігі болып табылады. Пневматикалық әдісте артықшылықтарына яғни жабдықтардың сенімділігі және жөндеуге жарамдылығы, төмен бөлшектерді өңдеуге қойылатын талаптар, бүріккіш және жұқа бояғыш құрамды сүзу элементтерін артықшылықтарын жатқызамыз. Бұл әдістің кемшілігі лак бояу үлкен шығын жұмсалады, яғни лак бояулар көп жұмсалады, яғни және бірнеше коммуникациялық болып табылады. Кинетикалық әдістің артықшылығы төмен шығын лак бояу материалдарын яғни материалдар мен еткіштердің болмауы шектеу құрылғыларын, бүйір контурларын қалыптастыру желілері. Яғни бұл жағдайда кинетикалық әдісте шығын лак бояулары яғни артық жұмсалмайды, материалдар мен еткіштердің яғни арнайы шектеу құрылғыларының бүйір контурларын қалыптастыратын желілердің бар болуы бұл әдістің артықшылығына жатады. Бұл әдістің кемшілігіне жабдықтың салыстырмалы күрделілігі, кіші қызмет ету мерзімді қақпақтарының болуы, сонымен қатар жұқала яғни бояу материалдарын сүзу қажеттілігі бұл әдістің кемшілігіне жатады. Таңбалар желілерін қолдануға арналған, яғни таңбалайтын машиналардың орындалатын жұмыстың көлемі мен түріне байланысты шартты түрде, яғни олар топтарға бөлінеді. Әдетте олар жұмыс шарттарының бірнеше түрлерімен қамтамасыз етіледі. Олар яғни бұл оларды пайдалану коэффициентін арттырады. Сонымен қатар бояу материалдарын, термопластиканы, екі компонентті материалдарды және тағы басқаларды өндіруге арналған жабдық болуы мүмкін. D3A, D3, D18A және D18 таңбалау машиналары қала көшелерінің, автомобиль жолдары мен аэродромдардың асфальт және цемент бетон жабдықтарына тұтас және үзік сызықтарды пневматикалық тәсілмен бояуға арналған. Оларда жолдарды белгілеу, жол жағдайын, жол бойындағы құрылыстарды белгілерді, машиналар мен механизмдерді бояу үшін де қолдануға болады. Бояуды кинетикалық әдіспен ED40 және ED50 машиналарында машиналардың көмегімен шашыратады. Бұл машиналар бұл жол жабынан гравитациялық әдіспен термопластикадан сызықтар салу үшін DE20 машинасы қолданылады. Бұл машинаның арнайы жабдығы компрессордан, ресиверден, жұмысшы органнан, басқару пульті бар құбыр жүйесінен және бояу, яғни жаяу бояу бүріккіштің шығарылатын тапаншасынан тұрады, яғни пистолетінен тұрады. Жұмыс жабдығы шасси рамасына бекітілген, дәнекерленген платформаға орнатылған. Яғни мына слайдта ГАЗ 53 жүк автомобиліне орнатылған DE20 таңбалау машинасы көрсетілген. Яғни таңбалау 20 бұл яғни DE20 таңбалау машинасы автомобиль жолдарының жүріс бөлігіне бөлу және жиектік көлденең белгілеу сызықтарын салуға арналған
ол құрғақ ауа райында, яғни 10-40 градус Цельсий температурада қалыпты климат жағдайында көшелер мен жолдардың алдын ала тазартылған жабындарын белгілеу үшін қолданылады. Жұмыс кезінде қозғалыс бағытын ұстап тұру үшін, яғни жұмыс кезінде қозғалыс бағытын ұстап тұру үшін машинаның алдында нысаналық, яғни құрылғы орнатылған. Машина, яғни келесіде жұмыс істейді, жетегі шасси қозғалтқышынан кардан және белдік берілісі арқылы жүзеге асырылатын, яғни компрессордан соғылған ауа ресиверге және бұдан әрі бояу бактарына және бояу таратқышқа кеп түседі. Бактардан шығарылатын бояу бүріккішке түседі. Онда ресивердің келетін сығылған ауамен араласып, екі фазалы диспергерленген қоспаны құрайды. Ол жол үсті жабындысы мен бүріккіш саптама арқылы шашыратылады. Жүйені бояудан тазарту үшін еріткіш қолданады. Ол резервуардан ресиверден келетін сығылған ауамен шығарылады және бояу сымдарына, саптамаға және бояу ыдыстарына қарай беріледі. Түрлендіргіштен бағдарламалық блок пен блоктан және атқарушы органдан тұратын электронды блоктың көмегімен, яғни инжектордың жұмысын қолмен және автоматты түрде басқаруға болады. DE18 таңбалау машинасы ГАЗ-53А автомобилінің шассисіне орнатылған және мыналардан тұрады. Яғни ол U 43 102 компрессорынан тұрады және компрессорынан тұрады. Бояуға арналған екі бактан тұрады, яғни ол мына жерде орналасқан. Және олардың біреуі негізгісі және екіншісі қосымша бак болып келеді. Еріткішке арналған бактан тұрады. Яғни мына жерде, яғни еріткішке арналған үзік сызықтарды салу кезінде қолданатын қадамды өзгертудің механикалық құралының орнына автоматика жүйесінің электрондық блогының еріткішіне арналған бакпен жабдықталған. Және ол визерлік құрылғыдан және жұмыс мүшесімен жабдықталған. DE3A машинасының сол блогымен біріздендірілген бағдарламалық блок және қосымша жабдық. Яғни машинаның белгісі кезінде автомобильдің берілісі мен автомобильдің артқы жетегінің негізгі берілісі арасында орнатылған, яғни демультипликатордан тұрады. Жұмыс мүшесі машинаның артындағы тірек жақтауына орнатылады. Мына жақта орнатылған және машинаның көлемінен солға және оңға бағыттауыштармен қозғала алады. Оның негізгі бөліктері үш саптама, үш жұп шектеу дискілері, бояу жинағыштар, пневмоцилиндр, екі тірек доңғалақтары, каретка және суспензия жүйесі. Саңылаулар бояу ауа қоспасын дайындауға және оның жабының бетіне жеткізуге арналған. Шектеу дискілері таңбалау сызықтарының бүйір контурын құрайды. Белгінің ені дискілерді бағыттаушылар бойымен жылжыту арқылы белгіленеді. Ені 0,5 1 метр сызықтарды қолдану үшін ішкі дисклер алынып, яғни бояу ауа қоспасын 2 немесе 3 саптамамен шашыратады. Саптаманың тік орналасуы және ол және оның жабының арасында тұрақты қашықтық 4 буынды параллелограмм механизмінен тұратын суспензия жүйесін қолдану арқылы қамтамасыз етіледі. Пневматикалық цилиндрдің көмегімен саптамалар және дисклермен жұмыс органын көтереді және түсіреді. Саптамалардың жұмысын басқару жүйесі бір уақытта үш сызықты әртүрлі штрихтар мен өткізгіштердің комбинацияларымен қолдануға мүмкіндік береді.
Негізгі боя ыдысының ішінде қол жетегі бар пышақты араластырғыш бар. Еріткіш ыдысы бұл құбырлармен қосылған екі герметикалық цилиндрлік контейнер болып табылады. Бояу өткізгіш магистраль, бояуға арналған бактар, форсункалар және шығарылатын бояу бүріккішті еріткішпен яғни жуылады. Қосымша жабдық шығарылатын бояу бүріккіш пистолеттен бактарды бояумен және еріткішпен толтыруды қамтамасыз ететін ағынды сорғыдан және экрандар орнатуға арналған жабдықтан тұрады. Яғни мына слайдта DE18A машинасының кинематикалық сұлбасы берілген. Мына слайдта DE18A машинасының кинематикалық сұлбасы берілген. Жол таңбаларын таңбалауда Газель машинасының базасындағы Шмель 11А жол таңбасына арналған машинаны да қолданады. Бұл Шмель 11А жол белгісі машинасы, яғни таңбалауға арналған машинасы, жарық қайтарғышына шариктерді пайдалана отырып, заманауи тез құрғататын эмальдармен, яғни көлденең жол таңбасының компрессорсыз тәсілмен жағуға арналған. Қолдану кезінде бояудың жұмыс қысымы 150 барға жетеді. Бұл жоғарғы тұтқырлықтағы бояулармен және құрғақ қалдықтың жоғарғы пайыздық мөлшерімен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Осы қасиеттерінің арқасында бояу әлдеқайда тез кебеді, яғни 8 минутқа дейін, және қалың қолдану қабаттарында да яғни таралмайды. Сонымен қатар бояуды жоғарғы қысыммен қолданған кезде жол бетінен ұсақ шаң жойылады және жол бояу жол бетінің тесіктеріне терең енеді. Жол таңбалау машинасының мынандай мүмкіндіктері бар. Яғни бұл штрих сызығының барлық өлшемдерін және бірден аспайтын қателігі бар бос орындарды да сақтай отырып автоматты режимде белгілейді. Эмальдің келесі шығындарымен және жылдамдықтарымен жол таңбасының сызықтарын салуда яғни қолданылады. Ол бір тұтас сызықты жағу жылдамдығында, яғни оның ені 15 сантиметр, 10-8 километр сағат жылдамдықпен қозғалған кезде. Қос тұтас сызықты жағу жылдамдығы кезінде, яғни ені 15 сантиметр, 5-5 километр сағатты қозғалған кездегі, яғни жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Жоғарғы сапалы таңбалау жылдамдығы, яғни 12 км сағатты құрайды. Бұл Шмель 11А машинасында автономды қуат қондырғысы, яғни қозғалтқышының қуаты 22 ат күшін құрайды, яғни АИ-92 бензині қолданылады. Бояу сорғысының өнімділігі, яғни бір бояу пистолетімен жұмыс істеген кезде 4,15-тен 21 килограмм минутты құрайды. Шығыс материалдарына арналған бірлескен сыйымдылығы эмаль үшін 60 килограммнан артық емес, шыны шамдар үшін 200 килограммнан артық емес, және машинаның габариттік өлшемдері бұл жағдай жұмыс жағдайында ені 9-7-ні құраса, көлік жағдайында 5-65-ті құрайды. Машинаның салмағы 2580 килограммды құрайды. Жалпы машинаның өзінің салмағы 3420 килограмм болып табылады. Машинаның сол жағында екі жұп бояу және шашатын пистолеті бар таңбалау блогы орнатылған. Оператордың жұмыс орнында белгілеуді басқару пульті, белгілеу қондырғысын басқару пульті, жұмыс қысымын орнатуға арналған реттегіштер панелі орналасқан. Оператордың жұмыс орны шынтақшасы бар, яғни орындықпен жабдықталған.
жабының бетінен ескі белгілерді алып тастау үшін, яғни белгі материалын жою үшін бірқатар әдістер қолданылады. Ол механикалық, термомеханикалық, химиялық және аралас әсер ету әдісі. Төрт фрезалы бастармен жұмыс істейтін пластикті және болат щетканы жоюға арналған арнайы фрезамен жабдықталған демаркерлер таралған. Ескі желілер мен белгілерді фрезерлеудің жеткіліксіздігі жол жабының ішінара зақымдануынан болып табылады. Яғни дамыған әдістердің қатарына химиялық күйдіру және аралас әдістер жатады. Белгілеуді 140 мегапаскалдан дейінгі қысыммен берілетін, яғни қондырғыны су және құмбыр күш үлесімен қолдануға болады. Олардың тиімділігі мен үнемділігін арттырады. Шетелдік зерттеу орталықтарында таңбалау жүйелері үнемі жетілдіріліп отырады. Ең қиын ауа райы жағдайында таңбаның көрінуі және оның автомобиль доңғалағына ілінуінің беріктігін арттыру мақсатында оларды жолға қоюдың жаңа материалдар мен технологиялар жасалуда. Сонымен қатар, бұл технологиялар үшін машиналарды жасалуда. Көптеген шетелдік фирмалар кешенде машиналар мен материалдар шығарады. Жол жөндеу өнімдерінің отандық нарығына Батыс Еуропадан, Азиядан, ТМД елдерінен көптеген материалдар келіп түседі. Оларды ұсынатын фирмалар белгілі бояу материалдарын өндірушілер немесе жол белгілері үшін әртүрлі бояулар шығаратын мамандандырылған фирмалар, немесе жолдарды белгілі бойынша жұмыс істейтін кәсіпорындар, жол жабындарын белгілі материалдар мен технологияларын жетілдіруге арналған, яғни заманауи зерттеу орталықтары бар. Дәрістің соңында компрессорсыз материалды жағу әдісін бейнелейтін, яғни бүгінгі тақырыпты бекіту мақсатында видеоны көруге ұсынамын. Line Laser V3900. Бескомпрессорный маркер полос для работы с любым типом краски. Он может наносить разметку как тяжелыми низкоэмиссионными красками, так и прорезиненными составами, а также дополнительно одновременно укладывать слой светоотражающей краски. Применяется оборудование для быстрого нанесения разметки на автомобильных шоссе, парковках, складах и в аэропортах. V3900 работает сразу с несколькими распылителями в зависимости от модели. Оборудован системой нивелирования вибраций, регулировки положения распылителей для нанесения ровных или криволинейных линий, а также системами антиопрокидывания, проточными фильтрами и дополнительно комплектуется выносным 15-метровым рукавом с распылителем. Контур 800. Данная машина предназначена для нанесения дорожной разметки с использованием двухкомпонентной пластмассы 98 к 2 или быстросохнущей краски на цементно-бетонную и асфальтобетонную дорогу. Ее можно использовать в умеренном климате с температурой окружающей среды от 5 до 30 градусов Цельсия и с относительной влажностью воздуха не более 85%. В обоих случаях холодный пластик или краска в маркировочные материалы могут быть включены отражающие стеклянные компоненты. Машина может применять следующие типы линий: гладкие, структурированные хаотические и структурированные. Тип и ширина линий зависят от размера сменного аппликатора. Машина укладывает двойную линию с пластиком и краской за один проход.
скорость нанесения разметки от 1 до 5 км в час. Транспортная скорость – 15 км в час. SmartLine GPS – австралийский маркер разметки с поддержкой спутниковой системы навигации. Простой в использовании маркер оборудован новейшей GPS-технологией. Все спортивные поля, футбольные, для регби, поля для легкой атлетики, хоккейные поля, теннисные корты любой конфигурации заносятся в память бортового компьютера с точностью до 10 мм. Одним нажатием кнопки можно активировать необходимую схему разметки. Маркер определяет положение поля с помощью спутника, активирует необходимую конфигурацию. Оператору остается только следить за точностью показаний стрелки, жестко соединенной с маркировочной форсункой. При отклонении от указанного направления более чем на 10 мм, подача краски автоматически приостанавливается. Благодаря спутниковой навигации ошибиться в углах и точности разметки окружностей невозможно. Preform TCG. Горизонтальные дорожные знаки и разметка изготовлены из предварительно формованного термопластичного материала производства Metalbuck & Fab. Предварительно изготовленный термопласт – это прочный материал, предназначенный для применения в зонах с высокой интенсивностью движения. Перед нанесением знаков рабочие размечают дорожное полотно согласно стандартам, после чего удаляют пыль и грязь с асфальта. Вначале щетками-скребками, а после продувают поверхность промышленным пылесосом. Затем наносится адгезионная пропитка, которая используется в качестве клея для фиксации термопласта. Далее проводится замер толщины материала и укладка элементов будущего знака на прогрунтованную поверхность. Почти готовый знак прогревается газовой горелкой до определенной температуры, которая измеряется дистанционным промышленным термометром. В процессе нагрева термопласт полимеризуется и достигает необходимого уровня прочности и твердости. Intelligent One. Интеллектуальный робот имеет предварительно разработанные шаблоны для спортивных полей и может быть запрограммирован для разметки любого футбольного поля, любого размера или другой спортивной площадки. Робот управляется из приложения на Android-устройстве, которое поставляется в комплекте. После того, как все поля будут загружены в приложение, робот всегда будет знать местоположение точек и линий с точностью до 1 см. Оператор может просто нажать кнопку в приложении и запустить план маршрута. Робот будет двигаться непосредственно к начальной точке и начнет маркировку. Для футбольных комплексов с несколькими полями роботу может быть поручено обрабатывать до 4 полноформатных футбольных полей одним нажатием кнопки. Осы дәріс аясында студенттің өзіне жұмысына арналған сұрақтар берілген және әдебиеттер тізімі берілген.